Сіздермен бүгін мен Физи арнасы, ал менің қасымда інім мен әпкем. Ал амандасып кетіңдер. Сәлем, сәлем достар. Мен сендермен мен Абылай, менің YouTube каналымда бар. Оған кіріп видеоларым. Описанияға жақсы кетем. Тіркеліп лайк басып кетіңдер. Сәлем, сәлем достар, қалайсыздар? Менің атым Нұрай. Менің YouTube арнама жазылып, тіркеліп кетіңдер. Екеуінің де аты описанияға қалдырып кетемін. Тез тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Мына видеода біз, короче, достар туралы ойнайтын боламыз. Сіздер лайк басып комментарий Жоқ, жаз. көршілері туралы. Иә, көршілер. Короче, лайк басып комментарий жазып кетіңіздер. Ей, И 1, 2, 3, 3 бас. Тұрдым ғой әйтеуір ұйқыдан. Дала азан болып қалыпты ғой. Қазір шақырып көрейін, жақтан чатқа жазып жіберейін. Келсеңдерші деп чатқа жазып жібердім, қазір келетін шығар. О, бізді досымыз шақырды, біз барайық. О, давай кеттік дос. Дастархан жая салайын. О, болды. Сәлем досым. Сәлем досым, қалайсың? Сәлем досым. Сәлем. Неге шақырдың? Ой, сендер ана маған бағана азанда бір почтадан біреу келді. Бір почтадан келді, бір не, короче, келді да почтадан. Иә. Сосын ана төбе жақта бір шахта бар ғой да. Иә. Сол шахтада адам өлген дейді, тексеріп қайтасыңдар ма? Иә, жарайды. Иә, тексеріп қайтамыз. Да, Сен да. отыра бер, ауылға қара. Аха, иә, иә. Давай досым, біз кеттік. Аха, давай. Пока. Ема, адам өлген дейді. Ё-моё, адам өлгенін біз енді білдік, иә. Мына екеуі сөйлеп кетіп жатыр қорққандай. Иә. Ема. Сіздер олар келем дегенше сіздер лайк басып комментарий жазып кетіңіздер достар. Мен сіздерге сенемін, ана екеуінің каналы описанияда болады. Тез-тез тіркеліп кетіп қалыңыздар. Досым шақты қайда? Білмеймін, қазір келейін де қалған сияқтымыз ғой. Оларда біз, оларда үшеумізде запись бар. Запись аудиоға жаза береміз. Алло, досым, досым, қалайсың? Жақсы. Досым, біз нені таппай жатырмыз шахтаны? Сол төбе жақта болады. Ойбай, Төбе жақта болады. Ана, неге түсіп кетпе? Түсіп кетпе дейсің. Азан болды, аналар қайда кетті? Әлі келмеді. Әлі келмеді аналар. Ема. Достарым әлі келмеді ма? Қасқа үйінде емес пе? Қазір аудиозаписпен сөйлеп көрейінші. Достарым, достарым, қайдасыңдар? Достарым, сөйлейік. Бір түсініксіз дауыс шығып жатыр. Ой, есікті тың-тың. Түс-түң. Тың-тың. Ашылды. Терезесіне қарайшы. Терезесінен де көрінеді. Артқы терезесінен де көрінеді. Қайда кетті аналар? Ала, балам айтқан сияқты ғой. Голем жүр. Голем, достарымды көрдің бе? Жоқ, көрмедім. Кетті олар. Ема, големді көрмедім дейді. Сонда қайда? Ема, қайда кетті? Онда олар кеше былай кетіп қалды, иә? Онда мен оларды іздеуім керек. Үйіме кірейін. Дастархан былай істей салайыншы. Кеттік. Бронямдарды алып алайын. Броняларымды. Кеттік. Керек заттардың бәрін алып алдым. Болды. Керек заттардың бәрін алып алдым. Алып кеттік. Киінейік. Достар, короче, мен киімді кидім. Ал енді алдымнан біреу шықса, осымен басын шауып аламын деген ойдамын. Басын шауып аламын деген ойдамын. Қайдан кеттік? Арыз табуға кетіп қалған. Мен білемін ол. Бағана айтқан, кеше айтқан. Уже бір күн болды ғой жоқ болғанына. Ема. Кеттік. Ал іздейміз. Қазір тапқан соң көрсететін боламын. Достар, мына жерде мен бір аюды өлтірдім. Может, мына жерде шығар. Может, мына жерде шығар. О, ема, таптым. Досым, қалайсың? Досым, қалайсың? Не болды, сені кім тістеді? Бізді аю іздеп жерді. Кім? Аю. Ема. Бізді аю іздеп жерді. Сендер қалай келаттыңдар сонда? Біз ана жақтан келе жатырық, сосын аю алдымызға шығып та, сосын бізді талап ұстады да астыға кіргізіп жерді. Ема, қазір күте тұр. Нұрайды барып қайтайын. Нұрай, сен ше? Сен ше? Бізді аю тістеп алды. Ема, сендер... Қатты ауырып тұрмын. Ема, қазір достар. Қарным да. Онда сендер жүріңдер менің артымнан, қазір сендерге тамақ беремін. Күте тұрыңдар. Аңдар, Абылай саған. Мә, досым. Мә, сен енді досым. Әне. Рахмет, досым. Жүре аласыңдар ма? Иә, кішкене. Кел, онда сендерге көмектесейін. Жүріңдер, жүріңдер. Жүр. Итерім. Мен Нұрай әйтеуір шығарайын. білемін қалай шығатынын. Нұрайды шығарайын. Қазір шығарып болған соң видеоны жалғастырамын. Тез жүріңдер. Тез жүр, артыңнан итеріп. Үй, мына жақта. Келіңдер, үйлер мына жақта. Сосын кішкене екі күн шықпаңдар үйлерінен. Жарайды. Көтеріңдер, көтеріңдер. Көтеріңдер. Тез, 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 тез. Мына жерде басқа да аюлар болуы мүмкін. Мына жерде басқа да аюлар болуы мүмкін, достарым, абайлап жүріңдер. Сал. Достар, мына дауысты естідіңдер ме? Достар, мына дауысты естідіңдер ме? А, достар? Иә, естідік. Жүрсей, жүрсей. Қана Нұрайды күтейік. Жатырмын. Күтейік. Күтейік, Абылай, күт. Мә, маған дауыс шықты, жаман дауыс. Иә, а менің Иә. артымнан шыққан сияқты. Иә. Қана білмеймін қайдан шыққанын. Шық, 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 шық. Мен жүре алмай қалдым. Секір, секір, кішкене қатты секір. Болды. О, хорошо. Кеттік, кішкене. Сенің секіруге шамаң жетеді екен, иә? Иә, әрең секіремін, бірақ кішкене жетеді шамам. Иә. Міне уже үйімізге көріп келдік қой біз. Тез, күт, Абылай. Сен бара бер, Абылай да. Ақырын жүр. Нұрай қалып қойып жатыр. Өйткені ол қатты жараланған сияқты ғой. Сен, Абылай, қай жеріңнен тістеді? Мен қолымнан, аяғымнан істеді. Менің де. Сіздер, достар, сіздер мына кімді әпке мен інім жоға не тез жазылып кетсін десеңіздер, сіздер тез-тез лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, подписканы ұмытпаңыздар. Тез-тез тез түсіңіз. Иә, дос, иә, достар, лайк басып кетіңдер. Сосын біз тезірек жазынамыз. Сіздер бара беріңіздер, иә ма? Мен қазір мына жақтан өлтірейін. Уже далада кеш болып қалыпты ғой. Тез бол, досым, уже келейін де қалдық. Сосын төсектеріңде жатыңдар, түсіндіңдер ма? Иә. Сосын тұрмаңдар. Кабар. О. Жүріңіз тез. Абайдың мына жер тайғанақ. Мен ақырын жүрдім ол жақта. Болсаңдаршы, мен уже келейін де. Е, мына жақта қасқыр жүр, абайлаңдар. Қасқырдың баласы жүр. Ана жақта скелет жүр, абайлаңдар. Абайлаңдар, Иә, тез біз үйлерге кіріңдер. Мен уже үйге жеттім. Тез кіріңдер, кіріңдер, кіріңдер. Аяғым жаман ауырып тұр. Мен төсекке жаттым. Тез болыңдар. Азан болды. Айтпақшы, достарымның, ой, жерде жатып қалыптым. Короче, достарымның несін тексеріп көрейік тез. Кеттім тез, достарым тексерейік. Ойбай, досым, не болды, саусың ба? Жөтеліп жатсың ғой. Иә. Қатты істегеннен ауырып қалдым. Сендерге мә тамақ алып келдім. Мә, Рахмет, мынаны жақсы екен ғой. қайдасыз? Ой. Сіз де жөтеліп ауырып жатсыз ба? Иә. Қай жеріңіз? Аяғым әлі жазылған жоқ. Рахмет. Сіздің Аяққа жағатын жақпамас. жей беріңіз, жей беріңіз. Мен де жеймін. Тағы бір күн шыдасаңыздар болды, жазылып қаласыздар сіздер. Мен ұйықтаймын пока. Сосын жазылған соң Ұйықтаңыздар. аяққа барып Ұйықтаңыздар. Тоқтаңыздар қайта. Сосын обед болады. Обедте тұрамыз. Кішкене жазылып қаласыңдар. Ұстап қойыңдар. Короче, обед болды. Достарыма барып келейін. Достарым, қайдасыңдар? Кішкене жазылып қалған шығар енді кешегіден. Досым, сен жүріп жатыр екенсің ғой? Ақырындап жүріп отырмын мен. Жазылып қалдыңыз ба деймін. Сіз ше? Мен Сізде де ма? ақырындап үйреніп жүріп жатырмын. Кел, отырып шай ішіп әңгіме айтайық. Кеттік. Отырыңыздар мына жерге. О, кеттік ал, шай ішіп болдық. Кеттік, тұрайық. Істейміз енді. Менің аяғым жазылды. Жүріп көрім, кішкене қатты емес. Иә, иә. О, болды, жүріп жатыр. Сіз ше? Менің аяғым Сіздің жазылмады. басыңыз жазылды ма? Басыңыз істеп алып еді ғой. Жоқ, мен қолымды істеп алды және аяғымды мен қолым жазылды. Болды. Онда болды ғой, сіздер жазылсаңыздар. Менің аяғым қана жазылмады. Достар, онда екінші бөлімді күтіңіздер. Сіздер лайк басып, комментарий жазып кеттіңіз. Сәлем, ой, сәлем достар, қайтаппыз. Сіздермен бірге мен бүгін Физи Ютубе. Сосын менің қасымда әпкем, ал сосын Абылай інім. Осы бізге көмектескен менің қазақ достарым. Кеттік ал. Ал, пока-пока. Пока-пока.